Быйыл Қазақ соқырлар қоғамы қоғамдық бірлестігінің құрылғанына 85 жыл толып отыр. Осыған орай Арыс қаласында орналасқан Тең қоғам әлеуметтік орталығында зағип жандар арасында спорттың төрт түрінен аудан аралық жарыс өтті. Байқауға Арыс қаласынан өзге аудандардан келген 20-ға жуық өнерпаз қатысты. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Арыстағы тең қоғам әлеуметтік орталығында мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен балаларға тегін көрсетіліп жатқан қамқорлықтар, оның ішінде қала әкімдігінің қолдауымен түрлі мәдени шаралар және басқа да игі істер өткізіледі. Бүгінгі шара жазмыштың жазуымен жанарынан айырылса да, бойға біткен таланты мен өнерін паш етпекке ұмтылған азаматтарға арналып отыр. Түркістан облысының зағиптар қоғамының төрағасы Нұрғали Алтынбеков, Арыс қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Әлмахамбет Әділбеков зағип жандарды мерекеме құттықтап, қатысушыларға сәттілік тіледі. Осындай іс-шаралар біздің оңтүстікте 16 аудан бар, сол Түркістан қаласы мен соның қазір таңда барлық аудандарда өтіп жатыр. Осындай іс-шаралар бүткіл Қазақстанда өтіп жатыр. Іс-шаралар мына қоғамның 85 жылдығына орай атап айтатын болсақ, мына сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат, осындай мынау жаңағы активный болып мына қоғамға белсене араласып жүре берулеріңізге тілектеспін. Дендеріңіз сау болсын. Мына біздің айтып кететін болсақ, азғантай біздің оңтүстікте өткенде кітап шығарған болатын, сол оңтүстік өңірінің Өтегенов ізбасарлары деген осы қоғамның 85 жылдығына. Сонда 42 адам қоғам мүшесінде болған, осы қоғамда оңтүстікте қызмет атқарған аудан өкілдері бар, жаңа директорлер бар. Бізде өздеріңіз білесіздер, 3 производство бар осы Түркістан облысында. Сонда директорлер, өз арнайы кітапхана бар, соның директорлері сол кітапқа енді. Жаңағы кітапты өткенде өздеріңіз білесіздер, кеше 18-не жаңағы өткен айдың 18-не Сарыағашта ашылу рәсімі болды, сол жерде тапсырылдық. Осындай жалғасын таба берсін, аман болыңыздар. Биылғы жылы Арыс қаласында зағиптар мен нашар көретін 13 азаматқа шипажайға жолдама берілсе, 50 азаматымыз инватакси қызметін пайдалануда. Жалпы қаламызда зағип жандардың өмір сүру сапасын арттыру және қалалық қоғамдық мәдени өмірге белсенді қатыстыру, шығармашылық қабілеттерін арттыруға мүмкіндік беру, көзі нашар көретін азаматтарға барынша жағдай жасау бойынша мемлекет тарапынан осындай іс-шаралар ұйымдастырып келеді. Қадірлі құрметті шараға қатысушылар, зағип және нашар көретін азаматтарымыз қоғам назарынан ешқашан шет қалған емес. Қала әкімдігі тарапынан мүмкіндігі бар жандарға әрқашан қолдау білдіріп келеді. Сіздерге бүгінгі спорттық іс-шарада іс-шараның ашылуымен құттықтай отырып, ел игілігі жолында қызметтеріңізге табыс, бастарыңызға амандық, береке бірлік тілей отырып, бүгінгі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Бұл қоғамдық бірлестіктің ең басты мақсаты оған мүше адамдардың құқықтары мен мүдделерін қорғау, зағиптар мен нашар көретін жандарға барынша қолдау көрсету болып табылады. Қазіргі таңда мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғамдық ортада өздерін тең ұстау үшін мемлекет тарапынан үлкен қолдау жасалуда. Арыс ауданы қоғам мүшелері, жалпы мынау тең қоғамның қызметкерлері, аппарат басшылары мынау бүгінгі деңгейге Алтынбеков Нұрғали баяндап кетті ғой, өңір-өңірде өтіп жатқан іс-шаралардың соның бәріне куә болып келатырмыз. Кешегі күні Қазығұртта өтті, оның алдында Төле биде өтті, және де Түркістан, Сауран, жалпы ауданның бәрінде өтіп деңгейіне жайлап жетіп келе жатыр. Сондықтан мынау бүгінгі ойыншыларға үлкен күш-қуат беріп, демеп, әрқайсы өзінің жеңімпаз атануына тілектеспіз.
Шара аясында дойбы, шахмат, тоғыз құмала, қол күресі сынды спорттың төрт түріне мықтылар анықталды. Жарыс қорытындысы бойынша командалық есепте үшінші орынды Ордабасы мен Отырар ауданы, екінші орын Бәйдібек ауданы, ал бірінші орынды Арыс қаласының спортшылары жеңіп алды. Барлық жеңімпаздар мен қатысушылар алғыс хаттармен марапатталып, бағалы сыйлықтар табысталды. Киелі Отырар өңірінен келдік. Мына Арыс қаласында өтіп жатқан Қазақ соқырлар қоғамдық бірлестігінің 85 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан іс-шараға командамызды алып келдік. Командада 5 адам біз, шахматтан, шашкіден, дойбыдан, тоғызқұмалақ және арқан тарту спорттың түрлері бойынша біз облыс көлемінде болып жатқан барлық іс-шараларға қалмай қатысамыз. Мен өзім сол ауданда зағиптар қоғамының өкілімін. Мына ойында алдағы келе жатқан өткен 13-ші қараша халықаралық зағиптар күні баршамызға құтты болсын. Бұл Арыс қаласындағы ұйымдастырып отырған Құдай қылып Серік ағамыздың осы зағиптар үшін істеген еңбегі ерекше. Біз оны айтуымыз керек. Және де мына облыстық қоғамды басқарып отқан Нұрғали Әмірбекұлы Алтынбеков ағамыз және осында келіп қатысып отқан мына президиум мүшесі Жанайып Жандар ағаларымыз міндетті түрде біздің барлық спорттық іс-шарамызды, мәдени іс-шараларымыз болсын, барлығын қолдап, өзімізге күш-жігер беріп отырады. Не қылдаймыз, тағы да мынау іс-шаралар алдымызда бола берсін. Мынау мүмкіндігі шектеулі жандар деп айтады бізді. Біздің мүмкіндігіміз, Құдайға шүкір, шексіз. Осындай спорттық іс-шаралардың барлығына қатысып, халықаралық дәрежеде атақ алып жүрген облыс, республика көлемінде чемпион болып жүрген жігіттер мен қыздарымыз бар. Алла соларға денсаулық берсін. Айта кетейік, бұл орталық өмірін туған жері мен халқының жарқын болашағына арнап, бүгінде сол еткен еселі еңбегінің зейнетін көріп отырған ардақты зейнеткерлер мен қариялардың құрметіне ашылған. Бүгінде Арыс қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде 2400-ге жуық мүмкіндігі шектеулі азамат тіркелген болса, оның 2300-ден астамы тең қоғам әлеуметтік орталығының қызметін тұрақты түрде пайдаланып келеді. Яғни аталған орталық мамандары күніне орта есеппен 25-30 адамды қабылдайды десек, мекеме ұжымы осы күнге дейін 6000-ға жуық азаматқа тегін қызмет ұсынды деуге толық негіз бар. Салтанат Рүстембек, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.